Қайырлы күн достар, бүгін өте дәмді ерекше соус қосылған грил салатын дайындаймыз. YouTube каналыма тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыздар, алдағы уақытта көп жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Жұқалау етіп туралған сиырдың етіне тұз, паприка қосамыз. Грилге арналған дәмдеуіш сеуіп, күнбағыс майындағы сарымсақты қосамыз. Соя тұздығы мен жүгері крахмалын қосып, сұйық май қосамыз. Етке ерекше дәм беру үшін осындай жебір қостым, бірақ бұл міндетті емес. Етті маринатқа кемінде 30-40 минутқа қалдырамыз. Ұзағырақ маринаттайтын болсаңыздар, еттеріңіз жұмсақ болады. Светофор бұрышының осындай ақ жерлерін алып тастап, тураймыз. Баялдыны тураймыз. Одан кейін кәдіні тураймыз. Қозды құйрық саңырауқұлағын тураймыз. Осы саңырауқұлақты екіге бөле салсаңыздар да болады. Паприка мен тұз себеміз. Күнбағыс майындағы сарымсақты қосамыз. Аздап сұйық май қосып, араластырып, жарты сағатқа маринаттаймыз. Маринаттап болғасын қызып тұрған пеште 200 градуста 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Грил табаға сұйық май құйып, маринатталған етімізді екі жағы қызарғанша 5-7 минуттан баяу отта қуырып аламыз. Неке біздің көкөністеріміз пеште пісті. Грил табаға кішкене ғана сұйық май құйып, пештен шыққан көкөністерді қуырып аламыз. Енді пикант тұздығын дайындауға кірсеміз, кинзаны ұсақтап тураймыз. Кинзаға күнбағыс майындағы сарымсақты қосамыз. Соя тұздығын қосамыз. Шайқап жіберіп, премиум соусын құямыз. Араластырамыз. Неке пикант тұздығы дайын. Премиум соустың рецептін описанияға сілтемесін қалдырып кетемін, кіріп көрсеңіздер болады. Енді ыдысымызға көкөністерімізді орналастырып, бетіне етті қойып шығамыз. Ет үлкендеу болса, осылай екіге бөліп жіберсеңіздер болады. Черри қызанағын қойып шығамыз бетіне. Пикант тұздығын қосамыз. Бұл салат өте дәмді, және соусы да ерекше. Видеоны осы достарыңызға поделиться етіп қойсаңыздар болады. Арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қоңырау шалып басып қойыңыздар. Жаңа видеода кездескенше.